500 шаршы метрлік өрттен үйлерінен айырылған халық биліктегілерге өкпелі. Бір түннің ішінде дүниелері күлге айналған тұрғындар осы уақытқа дейін жағдайымызды тілшілерден басқа сұрап келген ешкім болмады дейді. Алапат өрттен зардап шеккен жұрттың дені уақытша медициналық университеттің жатақханасына орналасқан. Аты жөнінде білмеймін, әйтеуір екі жігіт бір. Может, мен келімдетін жақ жөнінде білмеймін. Бір адам келіп, қалай орналастыңызда, не істеп жатырсыздар? Не жағдай керекті? Осыдан үш күн бұрын үйлері жанып кеткен мына тұрғындардың жағдайы өзгермеді. Қазір халық тілсіз жаудан аман қалған заттарды реттеп, демеушілерді іздеумен әлек. Алапат өрттен аман қалған жұртқа әуелі медициналық университетінің өкілдері уақытша пана беріп, жылы қабақ танытыпты. Тек сорақсы жағдайымызды сұрап келген шенді болмады дейді. Түнделет бізге ешкім келген жоқ. Түнделет тек пожарный ғана келді, оның өзінде істеп кетті. А күндіз сол таңертең сағат 8-де уже ана екі кісі жүрді, барып жөнінде білмеймін, бір екі жігіт жүрді, солар бәрін заниматься. Жатақхана қызметкерлері зардап шеккендерге бүтіндей бір қабаттың бөлмелерін беріпті. Тек тамақты өздері алып әзірлейді екен. Ол үшін арнайы асхана бөлмесі де бар. Тіпті әр бөлмеде бір тоңазытқыштан қойылған екен. Бастысы, қайғылы оқиға болған күні қызметкерлер алғашқы медициналық көмекті де тиісті деңгейде көрсетіпті. Маусымның бірі күні біздің жатақханаға 7 отбасы орналасты. 27 адам 5-ші қабаттағы бөлмелерге жатқызылды. Көпбалалы отбасыларға қосымша бөлме берілді. Тұруға қажетті заттар берілген, төсек орын жуыну бөлмелері бар. Баспаналары күлге айналған халық медициналық университетінің жатақханасына кірмес бұрын ақ халаттылар адамдарды тыңғылықты тексеріп шықты. Мамандар ешкімнен жұқпалы аурулардың анықталмағанын айтады. Айта кету керек, жұрт мында баспана мәселесі шешілмейінше тұра береді. Тіпті оқу жылы басталып, студенттер жатақханаға оралғанның өзінде қолмайтын болады дейді мамандар. Мейрамгүл Салқымбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.